Болгариямен Түркия шекарасына қосымша 25 сарбаз жіберілді. Олар Европалық одақтың шекара және шағалау күзеті агенттігінің жаңа миссиясы бойынша тартылған. Европалық атқа мінерлердің айтуынша, Болгариядан кейін күзет шаралары Жерорта теңізінде жалғасын табады. Бұл операцияның басты міндеті таяу шығыс пен солтүстік Африка елдерінен толассыз алған мигранттар нөпірін қатаң бақылауға алып, заңсыз жолмен шекара аспақ болған босқындарды кері қайтару. Естеріңізге сала кетейік, Европа екінші дүниежүзілік соғыстан кейін ең ауыр көші-қон дағдарысын бастан кешіріп отыр. Биыл жыл басынан бері кәрі құрлыққа 300 мыңнан астам босқын табан тіреген. Бұдан басқа 3,5 мыңнан көбі жерорта теңізі үстінде қаза тауып, немесе хабар ошарсыз кеткен.